greatest. Әлемнің әр түкпірінен келген 100 теннисші, ондаған матчтар, шиеленісті кездесулер, жарқын ойындар мен жеңістің ащы дәмін осы екі апта бойы біз ұлттық теннис орталығының корттарында тамашаладық. Мы буквально недавно закончили ATP 250. Жуырда ғана ATP 250-ді аяқтадық. Өте сәтті өткен жарыс болды. Беделді турнирді қысқа ғана мерзім аралығында ұйымдастырамыз деп күткен жоқпыз, бірақ барлығына ұнады. Бір-бір жарым ай өткен соң ATP-ден осы қос турнирді бірлесіп өткізу туралы өтініш келді. Дайындыққа берілген уақыт тағы қысқа. Бар болғаны бір жарым ай. Қатарынан екі турнир. Қазақстан теннис федерациясы мәселелерді талқылау барысында екі турнирді ұйымдастыру шараларын дәл ATP 250-ге ұқсас жасаймыз деп шешім қабылдады. Қонақтарымыздың өздерін жайлы сезіну үшін қолдан келгеннің барлығын жасадық. Турнирге қатысушылар мен ұйымдастырушылар міндетті түрде коронавирусқа тест тапсыру керек. Белгіленген кестеге сәйкес әр 3 күн сайын тапсырады. Яғни, біз өз тарапымыздан жұқтыру мүмкіндігін мейлінше қысқартамыз. Бірінші, ұтуы күреберісінен тек арнайы рұқсатнамамен ғана кіруге болады. Бұл құжат тек теріс сынамасы бар адамдарға ғана беріледі. Әр бейдждің QR-коды бар. Оны 3 күн сайын жаңартып отыру керек. Сынама нәтижелері алынғаннан кейін барлық деректер жаңартылады. Егер ол тест тапсырмаған болса, жарыс аумағына кіре алмайды. Ходи организованы станции проверки. Екі жарысқа Қазақстанның жас буын теннисшілері қатысып, тәжірибе жинап, рейтингтегі ұпайлар санын ұлғайтуға мол мүмкіндік алды дейді. Қазақстан теннис федерациясының кеңесшісі Диас Тасқараев. Бірақтан басқа ойыншылар туралы айтатын болсақ, бұл жарыс біздің ойыншыларымызға көптеген мүмкіндік берді, ұпай алуға. Мысалы, Тимофей Скатовқа біріншіден келіп жатқан осы ATP челленджерлерде өнер көрсетіп жатқан қажетті ұпайын жинады деп айтуға болады. Бірінші жарыста да жақсы өнер көрсетті, екінші жарыста да бірінші раунд қапқанын жеңді. Сондықтан әрине басқа ойыншыларға да іріктеу жарыстарда да біздің ойыншылар қатысқанымыз. Данило Зерной жақсы өнер көрсетті, жақсы тәжірибе алды. Григорий Ломакин, Александр Недовесов әрине жүпті ойында да біздің бірінші ракеткамыз деп айтуға болады. Андрей Голубевпен өте тамаша ойнады. Біз сендік жақсы ойнайтын. Биыл Александр Недовесов осы Астананың алдына келгеннен кейін екі титул алған Турцияда. Сондықтан сенім өте жоғары болды Александрда. Біз өте қуандық. Бірінші орын алған қарсыластар да мықты болды. Қазақстан теннис федерациясы өзіміздің жас теннисшілерге челленджерде ойнауға мүмкіндік беріп, wild card ұсынды. Қазақстан теннисінің жас жұлдызы Тимофей Скатовтың жекелей сындағы ойыны сәтті өтті. Ол жарыстың екінші кезеңіне шығып, турнирде 3 сағат 15 минутқа созылған ең ұзақ ойынын өткізді. Но все равно, если взять, конечно, эти две недели, они... Әрине, егер сіз осы екі аптаны алатын болсаңыз, олар өте жақсы өтті деуге болады. Мен мұнда бір ай болдым және фьючерстердегі көрсеткен өнерім мен қазіргі бабымды салыстырсақ, айырмашылық көк пен жердей. Өзіме көңілім толады, дән ризамын. Это опыт. Я беру его с собой и попробую его использовать в будущем. Ең үздік теннисті көрсетуге не әсер етті деген сұрақ туындауы мүмкін. Шынымды айтсам, біз бұл сұрақты жаттықтырушымен талқыладық және бұл жай ғана төгілген тердің жемісі деген қорытындыға келдік. Ұйымдастырушылар тарапынан көрсетілген қолдау ерекше сезімге бөледі. Әрине, қазіргі жағдайдың тезірек аяқталғанын қалаймын және барлық турнирлерге көрермендердің кедергіге жолықпай келуін тілеймін.
Тәжірибелі Александр Недовесов ұлттық құраманың ең мықты жұптық ойыншысы атағын тағы бір мәрте дәлелдеді. Украиналық Денис Молчановпен құрған дуэтте ол алғашқы Форте Челленджер турнирінде жеңіске жетті. Екіншісінде Сербия өкілі Виктор Троицкиймен бірге жартылай финалға дейін жетті. В паре ожидания были, наверное, где-то победные, но... Жоптасып өнер көрсетуде расымен де жеңіске жетеміз деген үміт болды. Сондықтан Дениспен бірге алғашқы аптада табысқа ие болуымыз заңды болған сияқты. Ал екінші аптада сөздің шыны керек жұбымен арадағы қарым-қатынаста түсінбеушілік болғандай. Виктормен жұптасып алаңға шығу шешімі аяқ асты болды. Өте жоғары деңгейдегі ойыншы, бірақ жұптық сында өнер көрсеткенде тек сенің тәжірибеңнің деңгейі ғана емес. Жұбыңмен өзара түсіністігің бір-біріне қолдау көрсету маңызды орын алады. Жақсы тұстардан шабыт алып, тек қана алға жылжимыз. Қазақстан теннис федерация президенті Болат Өтемұратов мырзаға ризашылығымды білдіргім келеді. Шынымды айтсам, осында келе жатқанда челленджер деңгейі бұған дейін өткен ATP деңгейімен кең түспейді деп ойлағаным жоқ. Приятно слышать отзывы от иностранцев о том, как хорошо наши челленджеры организованы. Карантинге байланысты шетелден келген ойыншылардың жаттығу мен матчтардан босаған уақытта музейге, елорданың көрікті жерлеріне баруға, Қазақстанның мәдениетімен танысуға ешқандай мүмкіндіктері болмады. Бірақ ұйымдастырушылар бұл олқылықтың орнын толтыру үшін қолдан келгеннің бәрін жасады. Ойыншыларға арнайы жасалған этноауылда спортшылар алғаш рет құрт жеп көрді, асық ойнады, қазақ тілін үйренді. Қазақтың қара шаңырағының бір бөлігі деп айтсақ болады. Осында шетелден келген қонақтарымызды қарсы алып, дәм ауыз тегізіп, жаңағы өзіміздің мәдениетімізбен, салт-дәстүрімізбен таныстырып жатырмыз. Және де ұлттық аспаптармен, біздің музыкамызбен, жалпы халық әуендерімен таныстырып жатырмыз. Ол кісілер өте қуанып, қызығып қарауда. Дастарханымызда ұлттық тағамдарымыз, жент, құрт, бауырсақ деген сияқты дәмдерімізді жеп көріп, басқаша енді олар үшін, ол кісілер үшін өте қызықты. Just for the Astana Open a couple months ago. It was my first time. It was my second time. What is this? How do you think? All right, let's see. Pretty soft. I want to say there's nuts, but I don't know if it is. It's kind of doughy too. It's a little dry, but it's kind of, I don't know, what is it? And now, could you try this one? Okay. This one looks good. A little different. I think it has to do with horse. Is it horse milk or like cheese? I'm gonna need some water for this one. You didn't expect that it is salt? No, I thought it was gonna be sweet like a dessert. That's cheese, huh? I thought it was gonna be like a marshmallow. Yeah. And then I took a bite and I was like, wow. Oh, it's a donut. Easy, American donut. This one I like, it's good. Simple. Kind of tastes like a donut to me. So similar to home. Gent, Hort, Bosak. Oh! Knock on the hood. Hey! Yes! Қозғалыс үйлесімін ерекше қабілеттерді дамытады. Белсендісің, қарсыластан басым болуға ұмтыласың. Әрине, тенниске ұқсас тұстары бар, көңілді өте. Жеңіске жеткің келеді, тырысасың, керемет сезім сыйлады.
Әрине, бір-екі-үш күнде толық қазақ тілін меңгермесе де, негізгі фразаларға, мысалы, сәлем, Қазақстан, менің атам, қалайсың, жақсы деген негізгі фразаларға үйреттік. Сабақ барысында, әрине, тілді ең алғаш үйренген қатысушылар сөйлеуде жаңағы сөздерді айтуда сәл қиындықтар болды, алайда дегенмен ол ойыншылар үшін бір қызық тілді тану, елді тану бойынша қызық мәлімет алды деп ойлаймыз. Қазақ тілінде кейбір сөздерді, әсіресе біздің ұлттық төл дыбыстарды айтуда, ойыншылар сөздерді айтуда кішкене қиналды, алайда біраз қайталаған барысында сол жаңағы сөздерді айтуды үйренді, негізгі фразалар. Yeah, I like it. It's really fun. This time, you know, so yeah. It was very difficult, but I think in the end, I passed. Yeah, so difficult in Kazakhstan, say, so yeah, really fun today. Yeah, I think so, just because it's very different from, you know, English, and I know a little bit of French, so when it comes to French and Spanish, they are similar, but you know, this is very different, so it was pretty difficult. Yeah, Salun, this is hi. And the language is thank you. How much is really difficult? So I learned salam, kalaisin, and rahmet, kancha turadi, and saubol. Kancha turadi. Kancha turadi. Sorry, really difficult. Турнирлердегі есте қаларлық оқиғалардың бірі қайырымдылық акциясы. Теннисшілер қайырымдылық паналау орталығының бұралқы иттермен фотосессия ұйымдастырды. Шара нәтижесі иттер үй тапты, ал теннисшілердің көрсеткен үлгісі әлемдегі мыңдаған жанкүйерлердің жүрегін елжіретті. Очень рада, что нам удалось осуществить такой интересный проект. Елімізде қаңғыбас жануарлар көбейген көрсетуге бағытталған осындай қызықты жобаны жүзеге асырғанымызға өте қуаныштымын. Біз таяуда ғана оларға баспана салуды қолға алдық. Қазір Нұр-Сұлтан қаласы бойынша еріктілердің ортақ күшімен өмір сүруге мүмкіндік алған 10 мыңнан астам үйсіз жануар бар. Сондықтан бірінші кезекте әрқайсымыз өз үлесімізді қоса аламыз. Паналау орталықтарына келіп, көмек көрсетіңіздер деп айтқым келеді. Бүгінгі жобамен жаны бардың барлығына дерлік қамқор болайық деп айтқымыз келді. Біздің акциямызды қолдауға келіскен спортшыларға көп рахмет. Соңғы кездері үй жануарларына мысықтар мен иттерге қатысты агрессия көп байқалады. Әлеуметтік желілерде жан түршігерлік бейнелер көбейіп кетті. Айналамызға қоршаған ортаға үй жануарлары сияқты кішкентай достарға мейірімділік танытайық, рахымды болайық. Қазақстан теннис федерациясы Стоп Атлов оқшаулау орталығымен бірлесіп, панасыз жануарларға көмектесу мақсатында қайырымдылық акциясын өткізді. Нәтижесінде үш итіміз жаңа қожайындарын тапты. Жақсылықты бірге жасайық. Готовясь к турниру, учитывая карантинные меры, турнирге карантиндік шараларды ескеріп дайындалдық. Яғни ойыншылардың қонағы мен теннис орталығының ғимаратынан кетуге рұқсаты болмады. Ал қаланың көрікті жерлерін аралауға мүлдем тыйым салынды. Дегенмен оларға Қазақстан туралы көбірек білуге, еліміздің мәдениеті мен дәстүрімен танысуға мүмкіндік бергіміз келді. Сондықтан Қазақстанның әсем орындары бейнеленген осындай фотогалерея ұйымдастыруға шешім қабылдадық. Жарыстың жалпы жүлде қоры 250 мың доллардан асты. Жеңімпаздар өздерінің рейтингтеріне 100 және 125 ұпай қосты. Бірінші жарыста америкалық Маккензи Макдональд, қазақстандық Александр Недовесов пен украиналық Денис Молчанов жұбы жеңіске жетті. Екінші челленджерде американдық дуэт Джексон Уитроу мен Нетаниэл Лемонстың бағы жанды. Ал жекелей сында чех Томаш Махач чемпион атанды. Жақсы ойнадым деп ойлаймын. Жеңіс әкелген ойын есебіне жету маған еш қиын болған жоқ. Қарсыласының өз бабында емес екені көзге ұрды. Мен оны жақсы сезіндім. Соған қарамастан ойын барысында мінез көрсету керек деп шештім. Агрессивті ойнадым. Сіздердің елге жету ұзақ уақыт алатынына қарамастан, Қазақстандағы турнирлерге қатысу ерекше көңіл күй сыйлады.
финал не был такой легким таким, как, может быть, он казался со стороны. Финал сырттан көрінгенде оңай болған жоқ. Жоптық ойын дегеніміз бір секундта, бір сәтте ойын барысы мүлдем өзгеріп кету мүмкін. Мүмкін командаласым екеуміздің арамыздағы тығыз байланыс ойынды сәтті аяқталуға себеп болған шығар. Біз бір-бірімізді жақсы түсіндік. Жарыс ұзаққа созылғанын ерекше атап өткен жөн. Басқа турнирге қатысамыз дегенде ой болған, бірақ дұрыс шешім қабылдағанына қуаныштымын. Турнирден жеңімпаз ретінде оралатыныма қуаныштымын. Сашаға рахмет, ол өте лайықты ойын өрнегін көрсетті деп санаймын. Финалда ойнау ешқашан оңай емес. Мен әр доп үшін күрестім. Осы турнирде жеңіске жетуге атсалысқан жаттықтырушыма, мені қолдаған командаға алғысымды білдіремін. Қазақстанда ойнағанды өте жақсы көремін, өйткені мұнда ұйымдастыру шарттары тамаша. Мен осында оралуға әр қашан қуаныштымын. Финалда досыңа қарсы ойна өте қиын. Бұның жақсы да терісі тұстары бар. Қарсыласың сені жақсы таниды. Бірақ сенде оның барлық қозғалыстарын жатқа білесің. Жарыс барысында көптеген достарымызбен қауыштық. Бұл көңіл күй сыйлаған жеміс тапта болды. Біздің жолымыз болды. Екінші партияны өте жақсы бастадық. Брейкті ерте жасап, кездесуді жеңіспен аяқтадық. Бізде ауыр тиген матчтар болды, бірақ біз өзіміз машықтанған әдісте теннис ойнауға тырыстық. Жақсы жарыс аптасы болды. Біз әлі ораламыз деп үміттенеміз. Мұндай турнирлердегі, яғни челленджерлердің басты ерекшеліктерінің бірі, жеңімпаздың есімін дөп басып болжау мүмкін емес. Өйткені рейтингтегі 80 орындық алшақтыққа қарамастан, әлеуеті шамамен тең қарсыластар ойнайды. Екі апта жарқын сәттерге толы болды. Осы турнирге қатысқан ойыншылар, ресми өкілдер мен ұйымдастырушылар жағымды әсерге бөленді деп ойлаймын. Для официальных лиц, которые обслуживали турнир, ну и, конечно, всей организации. Большой, долгий путь был проделан. Қызығы мен шыжығы мол үлкен жұмыс атқарылды. Маңызды іс-шараларды өткізу барысында талап етілетін шектеулер болса да, ұйымдастырушылар бұл мәселеге үлкен ыждақаттылықпен қарап, адамдардың денсаулығы қауіпсіздігін орнату үшін қолдан келгеннің бәрін орындады. Взяв во внимание в первую очередь те необходимые меры, опасности, которые должны были присутствовать на турнире. Осы қатарынан екі апта өтіп жатқан екі жарыс бізге әсер етеді деп ойлаймын, себебі бүкіл әлемде жарыстар көп, бірақ осы 2-50 аптаның ішінде, осы календардың ішінде ол жерде лицензиялар көп емес, былай айтатын болса. Сол жерде біз әрине біздің президентіміз Қазақстан теннис федерациясының Бұлжаметұлы Тимуратов бар күшін салып жатыр. Осы біздің елімізде лицензия болсын деп, біздің елімізде осы ATP 250-лік қалсын деп, иә, бірақтан ол әрине ATP-ге байланысты, бірақ біздің еліміз сол ATP жарысқа дайын деп ойлаймын. Себебі инфрақұрылыс жағдайының барлық жерден дайынбыз. Көптеген ойыншыларға да біздің қаламыз ұнайды, былай ойласаңыздар. Сондықтан біз болашақта бізде мүмкіндік болмау деп ойлаймын. Құрметті достар, осымен екі аптаға созылған теннис мерекесі өз мәресіне жетті. Бағдарламамызды аяқтамас бұрын мен сіздерге қызықты дерек айтқым келіп отыр. Екі жарыстың қорытындысы бойынша теннисшілер екі аптада 1250 литр су, 700-ден астам құты антисептик және 1250 бетпердені пайдаланыпты. Құрметті теннис жанкүйерлері, экранның арғы жағында отырып, спортшыларға қолдау білдіргеніңіз үшін өзімнің және ұйымдастырушылардың атынан алғысымды білдіремін. Жеңісті күндерде жолыққанша!